Президент Касым-Жомарт Тоқаевтың Біріккен Араб Әмірліктеріне ресми сапары аяқталды. Саммитке қатысу үшін барған мемлекет басшысын Сауд Арабиясы королінің тақ мұрагері министрлер кеңесінің төрағасы қарсы алған еді. Ел президентінің жұмыс сапары Медина қаласындағы Мұхаммед пайғамбар мешітіне барып зиярат етуден басталған болатын. Ал күні кеше Касым-Жомарт Тоқаев Жидда қаласына барып Орталық Азия және Шығанақтағы араб мемлекеттерінің ынтымақтастығы бірінші саммитінде сөз сөйледі. Осы тарихи кездесу бәріміз үшін қасиетті жерде бірлік пен өзара қолдау жағдайында өтіп жатыр. Соның арқасында елдеріміздің бауырластығы және достығы нығая түсетіні сөзсіз. Мемлекет басшысы екі ел арасындағы сауда-экономикалық байланыстарды кеңейту, көлік транзит саласын дамыту мәселелеріне назар аударды. Сондай-ақ, президент жаһандық азық-түлік қауіпсіздігін күшейту өте маңызды екенін айтып, саладағы ынтымақтастықты нығайту мақсатында ауыл шаруашылығы министрлерінің кездесу тетігін құруды ұсынамын деді.